Автор Сәбит Полжанов. Санат білім беру. Дереккөз Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің блог платформасы. Құрметті министр, шетелде оқуыма қол ұшын созсаңыз деймін. Сапалы білім алып, еліме абыроймен қызмет етуді қалаймын. Өзге елде тегін грант не стипендия алу бойынша қандай мүмкіндіктер бар? Құрметті Сәбит, бүгінде министрлік білім және ғылым саласы бойынша бірқатар елмен студенттер алмасу бағдарламасы жөнінде келісім жасасқан. Оған сәйкес студенттеріміз Қытай, Мысыр, Беларусь, Украина, Тәжікстан, Венгрия, Қырғызстан, Вьетнам мен Польша елдерінде білім ала алады. Аталған келісім аясында шетел тіл білімі бойынша барлық талапқа сай келетін студенттер гранттарға ие болады. Сондай-ақ онда таңдалған мамандық бойынша GPA көрсеткіші ескеріледі. Стипендия жөніндегі ақпарат министрлік сайтының байқаулар мен хабарландырулар бөлімінде жарияланған. Сингапурдың менеджмент институты қазақстандық мектеп түлектеріне 100% жеңілдік береді. Ол үшін оқушының GPA, яғни аттестаттарының орташа көрсеткіші жоғары болуы керек. Сонымен қатар ағылшын тіл білімі бойынша қойылатын талап IELTS 6.5. Алғашқы фаундейшн бағдарламасы немесе 2 жылдық дипломдық оқу курстары тегін берілуі мүмкін. Сонымен қатар Малайзияның бірқатар оқу орнын айтуға болады. Олар студенттерге гранттар, яғни стипендиялар тағайындайды. Бұл әсіресе қонақ үй, туризм және бизнес менеджменті сияқты мамандықтарға қатысты. Оқу ақысын төлеу бойынша жеңілдіктер де қарастырылған. Мысалы, 20%-дан бастап 100%-ға дейін жеңілдіктер жасалуы мүмкін. Бұл біріншіден оқу орнының жеке саясатына байланысты. Айта кетейін, Малайзияның жоғары оқу орындарында білім алу сомасы 5-15 мың доллар аралығында. Бұл да таңдайтын университетіңізге байланысты. Сонымен қатар твининг бағдарламалары сұранысқа ие, яғни Малайзияда оқып жүріп ақ 2 диплом ала аласыз деген сөз. Бірі Малайзиялық үлгісі, екіншісі британдық институттікі болуы мүмкін. Обучаясь в Малайзии, 2 диплома.